Генерал болуды армандамаған сарбаз, сарбаз емес деген қағиданы берік ұстанған даңқты қолбасшы Бауыржан Момышұлы ел тарихында батырлығымен және парасаттылығымен ел есінде қалды. Өздеріңіз білетіндей, Бауыржан Момышұлы атындағы Алматы Республикалық әскери мектеп-интернаты Суворов мектебінің үлгісінде 1983 жылы ашылған болатын. Мұндай мектеп-интернаттар елімізде Астана, Алматы, Шымкент және Қарағанды қалаларында ашылған болатын. Осыған орай кадет сыныптарының азаматтық және патриоттық даму деңгейін білмек мақсатында Астана қаласы номері 25 орта мектепте ашылған кадет сыныптарын назарға алдық. Біздің тыңымыз Қазақстан Республикасы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев біздің ырымыз жас ұлан ердің ері оғландарының болашақ жігері. Военно-кадетские спортивные классы в 25-й школе были открыты ровно 15 лет назад. В этом году мы праздновали свое 15-летие. 2 сентября на праздничной линейке, посвященной Дню знаний. За эти 15 лет количество военно-спортивных кадетских классов увеличилось. На сегодняшний день у нас 9 классов, куда принимаются дети с 5 класса. Есть классы с государственным языком обучения, с казахским, есть классы с русским языком обучения. Аталмыш сыныптың мақсаты оқушыларды бір сыныптың шеңберінде жинап, әскери форма мен оқулықтарды беріп, әскер алдындағы дайындықтарын шыңдау. Главная цель кадетских классов, конечно, это занятость детей в неучебное время. С 2002 года у нас продолжает действовать кадетское движение. И на сегодняшний день мы уже справляем 15 лет. На протяжении 15 лет много наших выпускников добились высоких результатов в спорте, поступили в военное училище. Есть кадеты, которые уже закончили и служат в вооруженных силах. На сегодняшний день в нашей кадетской роте 210 человек. Балалар жалпы білім бағдарламасымен қатар, әскерге қатысты білімді де жинақтап, келісім шарт бойынша әскер қатарына белгілі бір әзірліктермен қабылдана алады. Ел боламын десең бесігіңді түзе демекші, Қазақстанның жарқын болашағы білімді жас пен білікті маман қолында. Темірдей тәртіп қашанда керек ақ. Өйткені олар ертең отан қорғайтын азаматтар. Мен кадет сыныбында оқығаныма мақтанамын. Болашақта әскери адам болу керек. Мен өскенде Маншик апамыз сияқты батыр болу керек. Жансая Мұстафина, Нұрсұлтан Ескендір, білім айнасы.